Құрметті ағайын, туыс, қадірлі құдалар, ардақты қонақтар, бүгін біз жүрекке жылу сыйлайтын, өмірге жаңа мән беретін ерекше сәттің куәсі болып отырмыз. Бұл екі жас жүректің бір тағдырға, бір болашаққа қадам басқан күні. Қазақта «Отау көтеру оңай іс емес, бірақ оны берік ұстау нағыз өнер» деген сөз бар. Бүгінгі жас жұбайлар сол өнердің табалдырығын аттады. Алла Тағала осы отаудың шаңырағын биік, керегесін кең, босағасын берік етсін. Бір біріңізге әрдайым тірек болыңыздар. Қуанышта бірге күліп, қиындықта бірге шыдаңыздар. Отбасы деген тек бақытты сәттер ғана емес, бір бірін түсініп, кешіре білуден тұратын үлкен мектеп. Сол мектептен өмір бойы қол ұстасып, бір біріңізді демеп өтулеріңізге тілектеспін. Ұл қыздарыңыз елге сыйлы, жерге қорған болсын. Үйлеріңізден береке кетпей, дастархандарыңыздан ырыс үзілмесін. Қадамдарыңыз нық, ниеттеріңіз ақ болсын. Осы ақ тілекпен жас жұбайлардың махаббаты мәңгілік болсын, өмір жолдары жарық болсын деп, бәріміз бірге қол соғып, ақ батамызды берейік. Тойларыңыз тойға ұлассын. Егер бұл тост көңілдеріңізден шықса, каналға жазылып, қолдау білдіріңіздер.